Мен мәдени ағарту бірлестігіне қарасты «Достық» балалар аула клубының меңгерушісі Байдәулетова Бибігүл Болатқызы қазақтың көрнекі ақыны Жұбан Молдағалиевтің 100 жыл толуына орай ақын өлеңдерін жатқа оқу челленджін «Гүлдәурен» балалар аула клубының меңгерушісі Айтқалиева Жаңғақ Сағиқызынан қабыл алып, «Жас қыран» балалар аула клубының меңгерушісі Жанадилова Венера Сапарғали қызына жолдаймын. Жұбан Молдағалиев, «Сел». 1973, 15 июль, жексенбі. 1973, 15 июль, жексенбі. Сол жылы, сол ай, сол күні, қуаныш, шұғыла мол күні, жер дүние дерсін теңселді. Кім көрген мұндай жойқынды, кім бөгер топан толқынды? Ей, адамдар, ей, ел, ей, адамдар, ей, ел, ерте де, кеште сақтаңдар есте сол күнді, сол қылды жойқынды. Ұмытпа әуелі езін, Алматым, ұмытпа мәуелі өзін, Алматым.